Отбасындағы қиянат деген нәрсе бар. Бұл нәрсе еркек зина жасайтын болса, бұл қиянат. Еркектің жасаған қиянаты үлкен күнә әрине. Бірақ әйелдің қиянат жасау одан бетері болып есептеледі. Өйткені ұрпақтың өзгеріп кетуіне, кім-кімнің баласы екені білінбей кетуіне себепші болатын істер екен. Бұлар бірін-бірінен асып отыратындығы қиянат деген нәрсе. Соның үшін дініміз қиянаттың кез келген кішігірім түрінің өзіне тыйым салғандығы. Мысалға дейік, ер адам әйел бала шағасын бақпайтын болса, қараспайтын болса, бұл қиянат болып есептеледі. Сізге не екен? Әмір, Алла Тағаланың әмірі, бала шағаңызды бағыңыз деді. Кейбір адамдар бар, ажырасып кеткен болса да, енді ажырасуда адам сый салмағаны ажырасады кейде. Бірақ бала шағасы 2-3 баласы бар, әйелімен кеткен, әлеумет төленбейтін адамдар да бар ғой арамызда. Бұл иттік қой, бұл қиянат қой кәдімгі. Бала сіздің балаңыз ғой, анасымен кеткен болмаса. Сіз ұстай алмадыңыз, баға алмадыңыз, жібердіңіз, бірақ оны тамақтандырып, киіндіріп отыру, ол сізге міндет еді. Мұсылман адам жасау керек оны. Өйткені Құран Кәрімде «Лиюнфиқ зу саатин мин саатих ва ман қудира алейхи ризқуху фалиюнфиқ мимма атахулла». Бай адам байша тамақтандырсын, ал кедей болған болса, Алланың оған нәсіп еткен нәрсесімен тамақтандырып отырсын деген. Қолында несі бар, сонысымен тамақтандырып, киіндіріп, оны жеткізіп беруге, өйткені ол бала шаға өзінікі болғандығы үшін. Әйелімен ұрсып қалдым екен деп бала шағаның бәрін тастап қоймайды ғой адам. Демек неке мұндай нәрсеге сақ болу керек. Дініміз мұндай нәрселерді қиянат деп атаған. Жаңағы айтылған көздің қиянатының өзіне қарамау керек жерлерге қарауы, бөтен әйелдерге болсын, адам сұқтанып қарау деген нәрсені көздің қиянаты деген нәрсе кіргізген. Мұсылман адам мұндай істерден орынсыз нәрселер қиянат деп аталғандығы. Мұндай нәрселерден үнемі адам тыйылып, өзін-өзі дұрыстап отыру керек. Егер адам өзін-өзі мұндай нәрселерде дұрыстамайтын болса, кейін кінәні басқадан іздейтін болады. Өзі сондай ауруға шалдығады, басқан да сондай деп ойлайтын болады. Өзі арам ойда жүрсе, әйелінде арам ойда жүр деп ойлайтын болады. Содан кейін орынсыз кінәлаулар басылады. Жанындағы досында тура сондай деп есептейтін болады. Адам өзін-өзі бірінші түзеуге тырысу керек. Дін келген уақытында біреуді түзеу үшін емес, бірінші өзін түзеуге әмір еткен. Өзі түзеу болса, адам үнемі түзеу нәрселерде жүреді. Адам бір нәрсеге ұрынатын болса да не екен? Жаман жерде жүргендігі үшін ұрынады. Біреу жаңа арақ ішіліп жатқан кафеде, құмар ойындарында бір нәрседе жүрсе, сол жерде болған төбелеске ілініп кету себебі де содан ғой. Менде кінә жоқ еді. Ешқандай мен арақ та ішкен жоғым, басқа едім, қарап тұрған едім деген. Неге жүрсің ол жерде? Мәселе сол. Жүргендігің үшін ілініп кетесің. Кезінде Омар ибн Абдул-Азиз адамдарды халықтың арасын тексеріңдер, не болып жатыр екен, тәртіпсіздік болып жатқан болса ретке келтіріңдер деп сақшыларын жібереді. Бұлар арақ ішіп отырған адамдардың 4 адамды арақ ішіп отырған жерлеріне ұстап алып береді. Ұсталып қалады да, алдын алып береді. Соны келген уақытында тексереді, 3-еу ішкен екен. 1-еу ішпеген екен жандарында. Сонда Омарға айтады: "Ей, мұъминдердің әмірі" дейді. "Мына 3-еу ішкен екен. Бірақ мына 1-еу ішпеген. Тіпті бұл ораза екен" дейді. Ораза ұстанып, арақ ішпей құлай тұрсын. Аузын бекіткен адам ораза екен. Бұны не істейміз дейді? Бірақ 4-еу бірге отыр екен дейді. "Жазаны осыдан бастаңдар" деген. Мынаған бір 80 дүре сондырсын, қалғанына соғыңдар деген. Демек не екен? Жаза берген уақытында аузын бекіткен адам неге отырсың деген, арақ ішкендермен. Аузың ораза болса. Бірінші жазаны содан қолданғанды бастағандан көреміз. Соның ішінде мұсылман адам орынсыз нәрселерден өтіп кету. Кез келген нәрсе солай болады. Ол жұмысында да сондай. Жұмысын дұрыс атқармаса қиянат жасады деген сөз. Дініміз бұл нәрселерді аманат деген нәрсе өзінің иесіне тапсырылған нәрсе дейді. Құран Кәрімде аманат иесіне тапсырыңдар деген уақытта бір жұмысты бір адам істей алатын болса, соған тапсыру. Білетін адамына. Білетін адамға бермей, мынау менің танысым еді, туысым еді, осы істесін, ақшаны осы алсын деген ниетпен беріп жіберсеңіз, қиянат жасадыңыз дейді. Өйткені не екен? Үй соға алмайтын адамға сіздің, мен мына туыстарымда бос жүреді, осы үйді осылар соқсын, айлықты ақшасын осыларға төлейік деген мақсатпен жақсылық ойлауыңыз мүмкін сондай. Жақсылық деп соған жұмысты беруіңіз мүмкін, бірақ олар оның иесі емес қой, соға алмайтын. Демек не екен? Мұсылман адамдар мұндай істерден иншалла аулақ болуымыз керек екен. Дініміздің әмірі осы екендігін ұмытпайық иншалла.